Ақшат ауылының тұрғындары азық-түлік дүкендері бос тұр. Тамақ алу үшін қалаға жете алмай отырмыз деп наразылығын білдірді. Мәселенің мән-жайын тұрғындар айтып берді. Мен міне мына машинамен тасып жүрмін. Аха. Менде өтетін рұқсатнама қағаз бар. Берді. Күніге тасыймын. Уақытында берді. Уақытында берді. Екі рет күні кейде. Стомат. Сосын сеналарым, қазір мен ана ұндарды таба алмай қалдым, Анвардан аламын. Анвардың чегі бар. Мен кешегіде санасақ 10% қосып отыр екен. Еще мына бізде көнақсат бар, мен адамдар қазір келер, үйлеріне жеткізіп беріп отырмын. Ол маған негізгі кірмейді ғой. Көмек есебінде. Негізі жұмыстағы рұқсатнама берген қағаздар барлар шығып жүр. Бұған дейін кеше карантинге дейін 44-ші автобус постыға дейін келді. Былай өткен жоқ бірақ. Сол жаяу барады, машинамен барады, ары қарай өтеді. Мына сояқтың жігіттері енді ол жерден сояқтан сұрайсыздар. Рұқсатнамамен өтіп жүр жұмыстарына. Енді қазір ол автобус тоқтады. Жалпы қалада карантин ғой, енді бәрі білет шығар халықтың. Түсінбей жатыр да, біз неге шыға алмаймыз, біз неге деп сондай шамалы темалармен шақырылды. Мен де жалғыз басты анамын. Осы үш магазин бар, үш магазин толған нан менен, шекер, шайымыз, колбасамыз бәрі тұр. Мына Қуат деген балаға рахмет, дүкінші балаға. Кеше мен ұным жоқ деп едім, үйіме әкеліп берді. Ұным жоқ, жаңағы жағдайым жоқ деген адамдарға үйлеріне әкеліп беріп жатыр. Ол ешқандай да мына үш күндігін ойламаған еркек арсыз, үш жылдығын ойламаған әйел арсыз дейді. Екі жетіге шыдай алмайтын адамдар не деген масқара деп өзім жеке қарабасым ойлайым. Алдағы уақытта енді бұл тек түсінбестік, халықтың бір жаңағы жеме-жемге келгенде түсінбей қалып шалмай атқаны. Ал ана постыға баратын болса, жағдайын айтса өткізіп атыр. Ауылға барар жолда орналасқан блок бекеттен шұғыл шаруасы жоқ тұрғын шыға алмайды. Рұқсат қағазы барлар ғана шаһарға кіре алады. Алайда қалаға қатынауға Ақшат тұрғындарына блок бекет кедергі емес. Ақшат ауылының қасында қойылған блокпостың себебі неге ол Ақшат ауылы блокпостың сыртында қалды деген мәселе туындап жатыр. Бұл мәселе бойынша менің айтарым, бұл блокпост мына республикалық маңызы бар жолдың бойынша келе жатқан транзиттік автокөліктер Ақтөбе қаласының аумағына кіріп кетпес үшін қойылып тұр. Қазіргі таңда Ақшат ауылының сыртына қарай блокпост қойғанмен де бұл блокпостты бізде алатын мүмкіншілік жоқ. Ақтөбе қаласының географиясын жақсы білетін болсаңыздар, Ақшаттан қалаға кіруге ешқандай кедергі болып тұрған жоқ. Тек қана мына жерден тіке кіру сіздердің мүмкін армандарыңыз болар. Бірақ бүгінгі карантинге байланысты оған түсінікпен қарап, пригородныймен де кіріп айналып кіруге болады, болмаса қорайлы трассамен де айналып кіруге болады. Ешқандай бұл жерде кедергі болып тұрған жоқ. Жергілікті әкімшілік 14 рұқсат қағазын ақшаттықтарға таратты. Олар әрине тізімде тұрған ауылдың тіршілігін қамтамасыз ететін тұлғаларға берілді. Ал қамсыз жатқан халыққа қалаға шоу жоқ. Мынандай жағдай. Егер де қаланың бүгінгі тіршілігіне керекті мамандар болып қалаға қатынап жатқандар болса, оларға жол ашық. Оларға пропуск берілді. Енді жоқ, мен ары қарай жүрем, күнімді көруім керек, мен таксовать етуім керек дегендерге оларға жоқ. Ондай жоқ. Енді біреулер айтады, мен жерде айран сүтімізді қалаға апарып сатуымыз керек деген әңгіме айтады. Ол да болмайды. Бізде төтенше жағдайлардың ережесі бойынша ешбір жан үйінен шықпай отыру керек. Халқының наразылығы тек бұл ауылдың ғана емес, қалған елді мекен тұрғындарының да сауалы. Барлығына жауап бір. Гүлнара Жолжанова, Жанна Дәлсағиев, Ақтөбе телеарнасы.